Ақтөбеде ферроқорытпа зауытындағы нөмірі 4-ші цех құрылысы осыдан 4 жыл бұрын басталған болатын. Зауыт әлемде теңдесі жоқ жоғары көміртекті феррохромды инновациялық технологиялардың көмегімен өндіруге арналған. Инвестициялық құны 150 миллион ақш долларын құрайтын бұл жоба жыл аяғына дейін іске қосылуы тиіс. Қазір нысанда құрылыс монтаждау жұмыстары жүруде. Жаңа жоба болашақта толық автоматтандырылған жерде жұмыс жасайтын болады. Бұл өз кезегінде жұмысшылардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуге кепілдік беріп, өндірістік жарақаттардың 70%-ға дейін азаюына көмек береді. Қазір құрылыс қарқынды жүріп жатыр. Балқыту пештері орналасқан нысандардағы құрылыс монтаждау жұмыстары аяқталып қалды. Жаңа өндіріс ошағында электр жабдықтарын жаңа жүйелермен жабдықталған тұрақты тоқ көздермен қамтамасыз етуге қауқарлы 4 пеш бар. Болашақта бұл пештердің көмегімен жылына 440 мың тоннадан астам жоғары көміртекті ферроқром өндірілетін болады. Зауыттың жалпы ауданы 48 гектар. Құрылысқа 1500-ге жоқ жұмысшы мен 28 мердігер мекеме жұмылдырылған. Жаңа өндіріс ошағының іске қосылуы алдағы уақытта өндіріс шығындарының 20%-ға азаюына көмектеседі. Сондай ақ ауаға тарайтын зиянды қалдықтар мөлшері де 28 есеге төмендейді. Зауытты толық аралап көрген Бақытжан Сағынтаев одан әрі жұмысшылардың жағдайымен танысты. Айлықтарымыз орнында, дер кезінде беріп тұр. Бытовой условияларыңыз қалай? Соцпакет, басқалардың бәрін жақсы жатыр ма? Балабақша бар ма? Медобслуживание, детский сад. Бәрі бар. Бүткіл бар. Нені береді сіздерге? Лечение. Профилакторияға жібереді, санаторияға, дәрігер бәрі бар. Жилищный программа бар ма? Премьер-министрдің бірінші орынбасарының сапары одан әрі Батыс Еуропа, Батыс Қытай халықаралық көлік дәлізінде жалғасты. Астаналық мейман осы жобаның құрамына енетін солтүстік айналма көлік жолының құрылысын қарап шықты. Батыс Еуропа, Батыс Қытай халықаралық көлік дәлізінің еліміздегі жалпы ұзындығы 2700 шақырымнан астам. Оның 628 шақырымы Ақтөбе облысының аумағына өтеді. Осы жоба аясында Ақтөбеде 14 көпір, 46 су өткізу құбыры салынды. Қазір Ақтөбе Мәртөк бағытында құрылыс қызу жүруде. Каждый объект согласовывается. Батыс Еуропа, Батыс Қытай халықаралық көлік дәлізіне қатысты көптеген жобалар жүзеге асуда. Олардың барлығын біз нақты қадағалап назарда ұстап отырмыз. Осы жолдың бойында салынатын кез келген нысан бізбен келісіледі. Батыс Еуропа, Батыс Қытай халықаралық көлік дәлізінің құрамына кіретін Ақтөбе Мәртөк тасжолының құрылысы 2010 жылы басталған болатын. Осы уақыт ішінде жол кеңейтіліп, асфальт жабындысы жаңартылды. Жаңа жарықшамдар мен жол белгілері пайда болды. Қазір осы аумақта салынып жатқан солтүстік айналма жолының құрылысы да аяқталуға жақын. Қуанышбек Серікжан, Марат Ақажанов, Тәулік.